Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Егер каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Бүгін сіздермен оқушы кезімнен бері жасап жүрген торттарымның бірі таба-таба пісірілген торттың рецептімен бөлісетін боламын. Көп шығынды қажет етпейді, әрі жасау жолы өте оңай. Керекті заттар тізімін төменге описанияға қалдырып кетемін. Алдымен торттың креміне кірісеміз. Бізде торттың кремі қайнатпалы крем болады. Ең алдымен 2 жұмыртқаны жарып, үстіне 1 стакан қант салатын боламыз. 1 пакет ванилин салып араластырамыз. Үстіне 2 ас қасық толтырылған ұн салып, жақсылап тұрып, бечікпен араластырып аламыз. Үстіне жарты стакандай сүтімізді құйып, тағы да араластырамыз. Енді екінші ыдысымызға қалған сүтімізді құйып, газге қойып алатын боламыз. Бұл бізге жаңағы массамыздан жылдамырақ крем шығару үшін жылы сүт керек болады. Сүтіміз жылыса болды. Екінші массамызды газға қойып, үстіне араластыра отырып массамызды, сүтімізді жайлап құятын боламыз. Табамыздың асты жай отта тұруы керек, және де венчикпен араластыруды мүлдеде тоқтатуға болмайды, өйткені кремнің құрамындағы ұн шешіктеліп қалуы мүмкін. Міне біздің креміміз дайын, қою осындай массаға айналуы керек. Үстіне үй температурасындағы 200 граммдай сары май салып араластыратын боламыз. Міне біздің креміміз дайын, енді тоңазытқышқа салқындатуға жібереміз. Креміміз суығанша торттың қоржынына кірісеміз. Бұл үшін біздерге ұн, сгущенка, разрыхитель және 1 жұмыртқа керек болады. Алдымен жұмыртқамызды жарып, үстіне сгущенкамызды құятын боламыз. Қамырына шамамен 400 граммдай ұн керек болады. Оның үстіне 1 шай қасықпен толтырып, разрыхитель салып араластырамыз. Жұмыртқамыз бен сгущенкамызды жақсылап тұрып араластырып аламыз, және үстіне електен өткізілген ұнымызды салатын боламыз. Алдымен қасықпен араластыруды бастаймыз. Біздің қамырымыз қоюлана бастағанда қасығымызды алып тастап, жұмсақ қамыр илеуіміз керек. Бізде қамырымыз қолға жабыспайтын қамыр шығуы керек. Қамырымды теңдей 5 бөлікке бөлетін боламын. Сіз қаласаңыз 6 бөлікке бөлсеңіз болады, онда сіздің қоржындарыңыз жұқа болып шығады. Енді бөлінген қамырларымызды аздап ұн себе отырып, өзімізге қажетті пішінде оқтаумен жайып аламыз. Табамыздың астын бірінші рет қана майлаймыз. Майлап, газдың астын жай отқа қойып, қоржындарымызды пісіріп бастаймыз. Қоржындарды осылай видеода көрсетілгендей етіп салып, беткі жағын шанышқының көмегімен кесіп шығамыз. Қақпағын жауып, пісіретін боламыз. Асты қызарды дегенде екінші жағына айналдырамыз. Өте жылдам піседі, шамамен 1 минутта пісіп шығады. Міне достар, бүкіл корждарымды пісіріп алдым. Менде барлығы 5 корж. Енді осындай тәрілкінің көмегімен жан жағын кесіп шығатын боламын. Кескен үгітінділерді бөлек ыдысқа салып, үгіп қоюымыз керек. Біздің корждарымыз өте жақсы болып шыққан. Көріп тұрғандарыңыздай жұп-жұмсақ, әдемі. Енді корждарымызды жинап бастаймыз. Беткі жағына крем жағып, бүкіл тортымызды жинап аламыз. Мейлінше көбірек крем жағуға тырысыңыз, және екінші коржды салғанда үстін баспаңыз.
Тортымыздың соңғы бөлігіне де кремімізді жағып, шамамен жарты сағатқа тоңазытқышқа жіберетін боламын. Қаласаңыз тоңазытқышқа жібермей, сол бойда әрлеп тастасаңыз болады. Осындай корждардан қалған үгітіндер керек болады. Үгітінділерді жанына және үстіне үгіп шығамыз. Тортымыздың беткі жағын таңқураймен әдемілеп шықтым. Міне осымен біздің тортымыз дайын. Шайға ішуге керемет дәмді торт. Сіздер де жасап көріңіздер және комментарийға өз пікірлеріңізді қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Сау болыңыздар.